Сәлем, достар, баршаларыңызға! Бүгін сіздерге телефон арқылы шетелге шығуға рұқсат па, жоқ па, соны қалай тексеру керектігін көрсететін боламын. Бұл видео сіздерге пайдалы болады деп ойлаймын. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдай кетіңіздер. Ең алдымен eGov приложениесін тартып аласыздар. Оған тіркеліп, номерлеріңізді жазып, кіріп аласыздар және төменге қарай түсесіздер. «Танымал қызметтер» деген жерде «Шетелге шығуға тыйым салынғанын тексеру» деген бар. Соған кіріп, өздеріңізді де немесе басқа да адамды тексерсеңіздер болады. Осылай кіріп аласыздар. Өздеріңіздің ИИН-деріңіз шығады. Осыны өшіріп тастап, басқа ИИН жазып тексерсеңіздер де болады, өздеріңіз тексерсеңіздер де болады. «Тексеру» дегенді басасыздар. Егер де сіздерде шетелге шығуға рұқсат берілмеген болса, бұл жерде красный жазумен жазылып отырады. Сіздерде қазір берілген ЖСН бойынша шетелге шығуға, саяхаттауға рұқсат берілген туралы осы жерде шығып тұр.